Алло. Не, Олихан. Жақсы. Екі сағаттан кейін көрсекенше. Қайырлы күн, Құралай. Халіңіз қалай? Сәлеметсіз бе. Халім жақсы. Кеше жаттығудан кейін жақсы ұйықтадым. Бүгін жаңа жаттығулар жасаймыз. Дайынсыз ба? Әрине. Жақсы. Онда киініп алыңыз. Күте тұрам. Жарайды. Міне, мынау жол апатына жасалған сараптама нәтижесі. Сізге бұл ұнамауы мүмкін? Жоқ. Жасырмай ашық айта беріңіз. Біз апаттың мән-жайын анықтадық. Кейбір жерлер түсініксіз. Міне, апат болған жердің сызба нұсқасы. Кеше өзі жоқ. Сарапшылардың айтуы бойынша жол апаты болған жерде де болмаған. Данияр әлім қалуы. Әйеліңіздің көлік жүргізгеніне қанша уақыт болды? 10 жылдай. Ондай тәжірибелі жүргізуші жолда кездескен кедергіні аңғармауы мүмкін емес. Ол міндетті түрде тежегішті басады. Ал ол іштен шыққан. Сол себепті көлік бар екпінімен барып ағашқа соғылған. Лапатты біреулер әдейін бастырған ба? Сараптама нәтижесі бойынша солай. Ойланыңыз, оны кім істеуі мүмкін? Түк түсінсен мен бастық. Сонда менің әйелімді өлтіру кімнің ойына келген? Қазір тергеушілер сол сұраққа жауап іздеп жатыр. Әйеліңіздің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Әзірше ешқандай дерек табылмайды. Сіздің көмегіңіз керек. Отбасымен жауласып жүрген ешкім жоқ па еді? Білмеймін, ешкім жоқ. Жарайды, Данияр әлімханұлы. Есіңізге бірдеңе түсіп жатса, хабарласыңыз. Алло, апа, қалдарыңыз қалай? Дамир қалай? Жақсы ма? Апа, ұлыма өзіңіз бас көз болыңыз, жарай ма? Мен қалада бітпей қалған шаруаларым бар. Бірер күннен соң оралам. Жақсы, көріскенше. Деген не екен білесіз ғой? Иә, естуім бар. Дене шынықтыру сияқты ғой. Аздап ұқсайды. Йога дегеніміз ол үнділердің емдік гимнастикасы. Арнайы жаттығу арқылы ағзадағы қуатты қалпына келтіреді. Мен істегенімді қайталаңыз. Кеңінен тыныс аламыз. Шығарамыз.
Әр жаттығыда үш рет тыныс алып, үш рет дем шығарамыз. Келістік қой. Кеңінен дем алыңыз. Шығарыңыз. Тағы бір рет қайталап көрек. Жарайсыз. Ал енді зерлеп отырып, қолымызды өкшемізге жеткізіп көрек. Істеп көріңіз. Істей алмайым, дәрігер. Басым айналады. Құралай, істей алмайым деуге болмайды. Келіңіз, мен сізге көмектесейін. Артқа қарай шалқаямыз, кеңінен тыныс аламыз. Тағы бір жол. Ой, жарес. Міне, қолыңыздан бәрі келеді. Алсыз болсаңыз, істей алмайым дейсіз. Енді кілемшенің үстіне отырып, аяғымызды айқастырып, кеңінен дем алып, тыныс аламыз. Енді шығарамыз. Асықпаңыз. Тағы бір жол. Кешір. Кешір мен. Кешір мен құрматтым. Құрғай алмадым. Мен үшін құрбан болған жаным, жәннәтті болғай. Өлтіріп тұмда. Енді сен арамызда жоқсың. Кешір. Құш бол, құрматтым. Құш бол. Палатаңызға барыңыз, кейін кіріп шығам, е? Жарайды. Малика, сәлем. Сәлем етсіз бе. Неге ресми сөйлейсің? Сіз екеуміз әріптеспіз, Бейбіт Талғатұлы. Әріптестер тек ресми тілде сөйлесу тиіс. Оны қызметтік этика дейді. Қырсық пашен, біз жай ғана әріптес емеспіз. Енді кім біз, Бейбіт? Қарым қатынасымыз қандай екенін қазір анықтайтын уақыт па? Жарайды, кейін сөйлесеміз. Ертең келетін науқастардың уақытын бір сағатқа кейін шегерші. Науқас қызға йога үйрету үшін бе? Сен қызған қалдың ба? О не дегеніңіз? Сіз бойдақ адамсыз. Сізді қызғануға қандай хақым бар? Малика, ол қыз тек менің емделушім. Мен оған тек сауықтыру курсы ғана өткізіп жүрім. Білем, мен де Мейірбике болған. Әкеңізбен таныспай тұрып. Бейбіт, жүр, екеміз сөйлесуіміз керек. Жүр. Не болды, Данияр? Алтыншы шашқа қастанды жасаған. Кім істеген ол? Бүгін мен тергеушімен кездестім. Жол апаты жасалған сараптаманың қорытындысы бойынша жолда тежеушілер қалмаған. Қысқасы, тежеуші істен шыққан. Осының бәрі біреу әдейі бастырған. Алтыншы шашқа кім өшігі мүмкін? Ол апатқа түскен күні екеуміз қайда болып едік. Есіңе түсір. Сондағылай дәрі қоймасына байланысты ма? Солай сияқты. Олар бізге өшігіп, отбасымызға соғыс жариялаған секілді. Полицияға хабарлайық, Данияр.
Ал полиция заңсыз дәрілерге сенің де қатысың бар екенін біліп қойсашы. Не боларын білемісің? А? Сен осын ойлап бедің? Ей, не істейміз, айтшы. Соғысамыз. Дәмержан, алтыным, қайырлы таң құлыншағым. Кәне, келе ғой, кейінеміз қазір. Сонан кейін тамақ ішеміз. Әкең келеді қазір, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой, болды, болды. Болды, болды, болды. Кейінек баламенді қой, ұйбай-ау, Дамир-ау. Дамир, балапаным, ұйбай-ау, кейінсе ішін. Не болып қалды? Болды енді, болды кейін. Не болып қалды дейін? Ойбай-ай, тағы да басталды ғой дейін. Ауру талып қалмаса болғаны. Жаным, құлыным. Келе ғой, келе ғой, күйіне ғой алтын. Былай тұршы. Күйіне ғой, күйіне ғой. Былай тұршы. Кәне шалбарыңды кей. Ойбай-ай, мына бір. Келе ғой, келе ғой. Қой енді. Ой, бұл. Әкесіне қабарласы. Алло. Алло, балам. Дамир қайтадан ауыра бастады ғой деймін. Жоқ, төсектен тұрған жоқ, тұрмайды тіпті, кейінгісіне келмейді. Жоқ, тамақ ішкеміз жоқ, әлі қайдағы тамақ. Не істейін енді? Жарайды. Ой, түсіндім, түсіндім, жарайды, жарайды алтыным, жарайды, жақсы, жақсы, жақсы. Не дейді? Таспаққа салған қорапты берді. Қай бұл, ек қадым. Ек, сонда тұрыштыңға дейді. Мә, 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 мә. Кәне, кәне, кәне. Алтыным сұм. Дәмір жән, ұстай тұршы, мұнан ұстай тұр. Әне, таспаққан саған ассалам ағалейкум дейді. Ей, алтыным, ал, кәне, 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 Менімше әкесін сағынған шығар. Данияр қашан келем деді. Ойбай, бірер күн кідірем деді. Қалада бір жұмыстары пайда болып қапты. Кәне, кәне. Ассалам ғалекум, аға. Ғалекум ассалам. Бұрын мына жерде фармацевтикалық компания бар еді. Көшіп кеткен бе? Оны неге сұрадың? Бухгалтерияға қағаздар алып келмедің бе? Тауар тасымалдаушы ма? Көшіп кетті олар. Қайда көшіп кеткен білесіз бе? Білемін. Орталықта қазір. Жазып берейін бе? Жақсы болар еді. Рахмет. Жақсы. Құралай, сәлеметсің бе? Сәлеметсің бе, Талғат Сейітханұлы. Отырға болам ма? Әрине. Қызым, мен сенің кешірім сұрайым. Өткен жолы дөрекі сөйліп кеттім. Мұнда сенің ішқандай кінәң жоқ. Бірақ сенде түсіну керексің. Мен саған ондай ота жасайтын білген жоқпын. Қызымның өлімінен кейін есімді жия алмай жүрмін. Мен сізді түсінем. Сізге өкпелеген жоқпын. Ата-ана үшін өз перзентінің өлімін көргеннен қиыны жоқ қой. Дұрыс айтасың. Иә, бәрі жаратқанның құзырында, енді тек қана еске алумен ғана шектелеміз. Сіздің ұлыңыз бар. Немереңіз қандай тәтті. Дәмір екеміз тез дос болып кеттік. Айтпақшы, қайда жүр өзі? Әкесі оны қала сыртында тұратын ата-анасының жанына алып кетті. Дәмір үшін сол жақ әлдеқайда пайдалы. Үлгермеген екемін ғой. Оған суреттерімді көрсетейін деп едім. Айтпақшы, Құралай, қызым-ау, сені суреттерің науқастарға қатты ұнап қалыпты. Егер тағы да бар болса, басқа бөлімшелерге әліп қоятын. Рас па?
Я рас, әрине. Өнер туындылары адамдарға қуаныш сыйлайды. Ал сені суреттер өте әдемі. Рахмет сізге, Талғат Сейітханұлы. Онда мен жаңадан салайын. Иә. Рахмет саған. Маған? Не үшін? Сен мейірімдісің, жүрегім кең. Ол сіздің қызыңыздың жүрегі. Құралай, менің қызымның жүрегі сенің кеудіңде соғып тұрғанына қуаныштымын. Шын айтам, өте қуаныштым. Рахмет сізге, Талғат Сейітханұлы. Ал сен мені кештің ғой. Жақсы. Сау болыңыз. Бір ай күте тұрыңыз дедім ғой сізге. Жұмысты тоқтатып қойғанбыз. Енді бір қиындықтар шығып қалды. Бәрін реттеген соң қайтадан қолға аламыз. Енді түсіндіңіз бе? Өте жақсы. Со болыңыз. Не деген адамдар, а? Түк түсініктері жоқ. Осындай адамдармен қалай бизнес жүргізесің? Әселі ораз ұзы. Е? Yeah. Соныңызға біреу түскен секілді. Нөмірі көріне ме? Жоқ, алыстау. Көліктің маркасы қандай? Камри. Енді адастырып кетіңіз. Айтсаңыз болды. Кете беріңдер. Мен асықпайым. Әлі соңымызда ма? Қалып қойыпты. 90 жылдарда өмір сүріп жатқан сияқты. Сақтықта қорлық жоқ. Мен міндетім сізді қорғау. Кейде осының бәрін тастап, бір жаққа қашып кетіп келеді. Қорқып өмір сүруден сондай шаршадым. Өзің ұнататындай қой көп. Рахмет. Данияға полициядағы қансы кетті. Алтын шашқа жол апатын әдейі ұйымдастырған дейді. Не үшін? Кімдер екен істеген? Өткенде мені мейрамханада пышақтаған жоқ. Біз Данияр екеміз заңсыз дәрі сататын қоймаға барғанбыз. Олар біздің орталыққа да дәрі сатпақ болды. Бірақ біз бас тарттық. Содан төбелес басталды. Пышаққа солай түсті.
әпкеннің өліміне солар ма кінәлі? Солай сияқты. Олар біздің әулетке өштесіп жүр. Малика, екеумізге кездесуді уақытша тоқтату керек. Әйтпесе сағанды қастандық жасаймын деп қорқам. Енді оларға жоламайтын шығарсыңдар. Әпкемнің өлімі үшін олар жауап беретін болады. Сен есің дұрыс па? Әпкенің өліміне солар кінәлі болса, сен де өлтіруден тайынбайды. Әлде бір рет пышаққа түскенің аз ба саған? Айттым, болды. Мен не айтсам, сол болады. Олай болса, бұдан былай маған келіш болма. Малика, мен ойнап айттырғам жоқ. Алло. Жақсы. Жарай, түсіндім. Қазір. Құрылай. Ата? Құлыным, қалайсың? Жақсы, Ата. Келгеніңіз қандай жақсы болды. Сіз неге жалғыз келдіңіз, әкем қайда? Қалада бір шаруасы бар екен. Соған кеттім, мерке. Өзіме сүт әкелдім, қайнатып әкелдім. Тәңірден Фатимадан сатып алдым. Рахмет, Ата. Бірақ бізге мұнда болмайды ғой. Болады, болады. Болады. Ағарғаннан зияны жоқ қолым. Не? Құлым ау, дәрігерлер не дейді? Қашан шығырамыз дейді. Үйде жалғыстырам жүрім. Неге жалғыстырайсыз, Ата? Әкем бар ғой. Ой, құлым ай. Бар, бар ғой. Бірақ сен келсең үйдің сәні кірмейм, айшы. Құлым ау. Олайым да маңыз, Ата. Ең бастысы барлық артта қалды. Иә. Осы жерде екі апта боламын, сосын шығам. Үйге барған соң үйді жөндейміз. Үйді? Ой, жаным, ол ешқайда қашпайды. Үй жөндеу ешқайда қашпайды. Құрылай. Құлым, мен өзіңнен бір нәрсе сұрайын деп. Иә, Ата. Не ғой, аға? Жалпы ана кім? Ермек келіп тұра ма? Иә. Оны неге сұрадыңыз? Біз Ермекпен жай ғана доспыз. Иә. Ермек... Ермек жақсы жігіт. Сенімді. Адал. Ондай жігіттен ешқашан жамандық шықпайды. Үй шаруасында шырайын алдырады. Саған өзіңе қамқор болатын жан керек қолыны. Маған қамқорсыз барсыз ғой, Ата. Құлым ау, мен жасарып келеді дейсің бе? Қартайдым ғой қолыным. Ал сенің бар өмірің алдыңда. Ермек... Ермек өте жақсы жатты. Мен оны өткен жыл қатты ренжітіп алдым. Ештен әтпей. Жақсы адамның өкпесі шайырым ал кекпенше дейді атан қазақ. Қайдам, ондай сөздерден кейін бәрі бұрынғыдай бола қоймас. Жа, Ермектің түсінігі ма? Түсінігі ма? Қарада тұрған. Күн ертең ақ өзі келеді. Данияр, не ұбыжа тұрасыз түсінмен? Не істемек ойым бар? Қазір көресің. Мен ана көліктің жүргізушісінің жанына барам. Сен сол кезде қасымызға бірден келді, түсіндің бе? Жарайды. Дем алма.
Кет, Данияр, тез-тез. Кеттік. Таңдың ба бізді? А? Біздің сен таңдық. Біз сен неге байлап тастағамызды білгің келіп ме? Екеуінде өлесіндер. Кіммен байланысқандарынды білмейді екенсіндер. Түсінті. Тіл тапсалмадық. Сүмелек, бері қара, бері қара. Сендер жолапатын әдей ұйымдастырдыңдар. Қане, кім тапсырыс берді сендерге? Сендер менің әйелімді өлтірдіңдер, кім тапсырыс берді саған? Сен мен біреулермен шатастырып тұрсың. Мен оны білмеймін. Білесің бе? Десе қазір білетін боласың. Мына не екенін білемісің? Бұл скальпель. Иә, сенің аяғыңда күрек тамыр орналасқан. Қазір соны кесіп тастасам, білесің бе не болатынын? 2 минуттан соң өлесің де қаласың. Қане, айтасың ба жоқ па? Айтасың ба жоқ па? Тоқтатыңдар! Тоқтап отырғанда! Айтасың ба? Айтам, айтам! Айтам, тоқтап! Жазасың ба? Жазамын! Жазамын! Айла! Айым! Тоқтап өттес! Қолын шеш! Мә, ұста! Ұста! Жас! Жас! Жас деймін! Алып жүр, ұста! Тергеуші Бекболатов, тез шақыр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Балғанбаева Әсел, Оразғыз сіз бе? Иә, мен болам. Не болып қалды? Мен прокуратурадамын. Тергеуші Әсет Бекболатов. Иә. Сізді Өтешова Алтыншаш. Талғат қызының өліміне қатысы бар деген күдікпен қамауға аламыз. Бізбен бірге жүріңіз. Кешіріңіз. Бұл жерде бір түсініспеушілік бар сияқты. Оны сосын анықтаймыз. Жүріңіз. Жүріңіз. Әлгі адамды шынымен өлтіретін бе едім? Мен жауыз емеспін. Оның жарасын тігіп жатқаныңда қолыңды қағып жүріп келдім. Бұл іспен енді прокуратурамен алысады. Дәпкемді өлтіруге бұйрық берген адамның көзіне тура қарағым келді. Кім тапсырма берген тергеушілер анықтайды. Бәрі дұрыс болады, ойлама. Шаршадым. Демалғым келіп тұр.
Әсел Оразызы, болған жайтты жоққа шарым деп ойламаңыз. Күзетшіңіз бәрін айтып берді. Азаматша Өтешеваның жалапатына шырауына сіз себепкерсіз. Оның үстіне, сіз басқаратын фирма, тыйым салынған дәрі-дәрмек сатумен айналысқан. Шынайды көрік, біраз жылға сотталасыз. Сондықтан, тергеу жұмыстарына көмектескеніңіз жақсы болады. Мен сізбен адвокатымның көзінше сөйлесем. Жарайды. Ер көзіңізде. Тек ескертем. Бостандыққа шамды дәмеленбеңіз. Үстіңізден жиналған айға жеткілікті. Сәлем, Құралай. Сәлеметсіз бе, дәрігер. Байқаймын, тәуір болып келе жатқан сияқтысыз. Рахмет, жақсы болып қалдым. Бейбіт Талғатұлымен бірге күнде йога жаттығуларын жасап жүрміз. Жақсы дәрігер екен. Дәмірдің жағдайы қалай? Жақсы, аман есен. Қазір ата-әжесінің қолында. Оны мен анда-санда жолығып тұруыма бола ма? Әрине болады. Бірақ менің бір ғана шартым бар. Қандай? Сіз мына жерден әбден сауығып шығыңыз керек. Келістік пе? Данияр Әлімханұлы, ауруханадан жазылып шыққан науқастарыңызды бақылайсыз ба? Әрине. Олар қалай өмір сүріп жатыр, жағдайлар қалай. Осының бәрін алаңдаймын. Айтыңызшы, олар жүрек ауыстырған соң өзгеріп кетпей ме? Отадан кейін азды болса өзгереді. Бірақ бұл жаңа ағзаға байланысты емес. Алмастырған жүрек жаңа өмір сүруге мүмкіндік қана береді. Олар өмірдің қадірін түсініп, тіпті туылған туысқандармен бас қосып, бақытты болуға тырысады. Сонда мен де бақытты бола аламын ба? Әрине. Сіз сияқты адам жолықса екен маған. Ондай адам міндетті түрде жолықтырасыз. Шынымды айтсам, ондай адам болған. Осыдан бірер күн бұрын қатты ренжітіп алдым оны. Енді қайтып келмейтін шығар. Неге олай дейсіз? Алдымен хабарласып көріңіз. Күтіп жүргеніңізді айтыңыз. Шын сүйсе, қайтып келеді. Сонда мен өзім бірінші хабарласуым керек пе?
кей кезде қыз баланың өзі алғашқы қадам жасаған дұрыс. Ойланайын, дәрігер. Есіңізде болсын. Ендігі міндетіңіз тек бақытты болу. Түсіндім сізді, дәрігер. Рахмет сізге. Ал жақсы. Көріскенше. Сәлеметсіз бе, Әсел, Ораз қызы? Қайда жүрсіз? Тез келмейсіз бе? Менің мұнда отырғаныма жарты күн болды. Жағдайдың мән-жайын анықтау керек болдым. Былыққа әбден батқан екенсіз. Мен былыққа батыппын ба? Иә, Әсел, Ораз қызы. Белшеден батқансыз. Қалған өміріңізді түрмеде өткізуге жететін айғақ жиналып қалған. Күзетшіңіз не істеп, не қойғанын бәрін жіп кетізгенде айтып берді. Аузын жаппайсыз ба? Оны да көргенбіз, бірақ мүмкін емес. Жағдайыңыз өте қиын. Мен сізге ешқандай да көмектесе алмаймын. Тек қолымнан келетіні, сізге тағылған мерзімді азайту ғана. Сіз мені түсінбеген сияқтысыз. Мен қалған өмірімді түрмеде өткізгім келмейді. Сіз мені тыңдап отырсыз ба? Сәлем айта барыңыз. Егер мені тездетіп шығармаса, мен бәрін айтып берем. Сонда бірге отыратын боламыз. Сәлеміңіз жеткізейін, Әсел, Ораз қызы. Бірақ мұқият ойластырып, бір тоқтамға келгенше біраз уақыт өтіп кетеді. Тездетіңіз. Өзіңіз көріп отырсыз. Қонақ үйдің люкс бөлмесі емес. Сау болыңыз, Әсел, Ораз қызы. Қас көйлерді таптық сүйіктім. Жол апатын емдастырғандар заң алдында жауап береді. Мінекей қараш. Жағдайымыз түзеліп, отбасымызға төнген қауіп азайған сәтте. Сен біздің арамызда жоқсың. Сізге Әсел Ораз қызының адвокаты келіп тұр. Шақыр. Кіріңіз. Отыр. Ау, не айтасың? Әселдің жағдайы қиын. Шығарып алу мүмкін емес. Біреулер күзетшісінен барлық деректерді біліп алыпты. Ең қиыны, Әселдің өзі шығарып алмасаңдар, барлығын айтып берем дейді. Оған азаматша Өтешеваны өлтіруге бұйрық берді деп айып тағылып отыр. Енді не істейсің, бақсы? Сізге алдын ала қамдану керек. Егер Әсел барлығын айтып берсе, онда... Әне, Торғай. Торғайлар көп. Ой, айнам. Әне, қарашылар. Әне, не? Кімсіңдер? Не керек сендерге? Еші, бұлай, тұр. Өх, өх! Біледі кім жылағаным күн. Жүрегінің жүдіп қайта түлеп жүр.
Спасибо.